Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы балалар мен жасөспірімдерге жаппай екпе салуға қарсы пікір білдірді. Себебі бұл жас мөлшердегілер арасында сырқатты ауыр дәрежеде өткізгендер де аз. Оның үстіне бірқатар елдерде ауруға бейім тұрғындарға да екпе салынбаған. Ал дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының басшысы Тедрос Гебрейесус Женевада өткен брифингте әлем бойынша екпе барлық елге тең үлестірілмегенін мәлімдеді. Оның сөзінше ұйымға мүше елдердің жартысына жуығы халықтың 40% ғана екпе салған.